Адамға адам жақсылық жасау үшін жаралған. Жақсылық пен игі іс жасау адамгершіліктің белгісі. Ендеше бүгінгі күндеріңіз жақсылыққа толы болғай. Келіп жеткен жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Осы жылдан да күтеріміз тек жақсылық болсын. Қайырлы таң, қадірменді көрермен, эфирде ақпараттық танымды қайырлы таң бағдарламасы. Бүгін қаңтар айының 3-ші жұлдызы, күн сәтті сәрсенбі. Эфир тізгінде өздеріңізбен бірге мен Ақбаян Мұратқызы. Ас адамның арқауы. Әсіресе құстың майсыз төс еті мен балықтан жасалған тағамдардың адам ағзасына берер пайдасы мол. Бұл тағамдардың қатарына теңіз өнімдерінен жасалған тағамдарды қоссақ та болады. Ендеше келесі кезекте тез әрі дәмді айдары. Бұл айдарда біз өздеріңізбен бірге құмырсқа илеуін бірге жасайтын боламыз. Астарыңыз дәмді болсын. Адамның жеке өмірінде гүлдер ерекше орын алады. Біреулері оны жандай жақсы көреді, баласындай қамқорлығына алады. Ал келесі біреулер оған қарап отырып ләззат алып демалады. Ал біреулері болса немқұрайлы қарайды. Осы соңғы тізімдегі адамдардың ойын келесі бейнеүзік арқылы өзгерте аламыз деген ойдамыз. Келесі бейнеүзікте әйел бақыты туралы айтатын боламыз. Әйел бақыты сүйеуді сүйетін сүйкімді гүл. Әйел бақыты құмыраның сиқырлы да сыры мол тұрғыны. Сиқырлы деуіміз бекер емес, өйткені бұл гүл ерте замандардан бері әйелдерді жалғыздықтан арылтып, бақытты отбасылық өмірге жетелейтін болған екен. Және мұндай оқиғалар тарихта аз болмаған көрінеді. Мыңдаған әйелдер өздерінің үйлеріне әйел бақыты гүлін қойғаннан кейін өз жартыларын көп жылдар бойы күткен махаббатын кезіктірген. Сондай-ақ бұл гүл сөнген сезімдер мен махаббатты оятуда да едәуір еңбек еткен. Гүлдің көмегімен ерлі зайыптылар татуласып, бақыт құшағына енеді. Мамандар жоғарыда аталған мәселелер өміріңізге көлеңке түсіріп жүрсе, әйел бақытын аңсасаңыз, әйел бақытымен дос болыңыз деп кеңес береді. Айтпақшы, сиқырлы гүлдің тосын сыйлары мұнымен бітпейді. Оның ең күшті құдіреті әйел затына ана атануға себепкер бола алатындығы. Асылында халық арасында бұл гүлдің спатифилум деген негізгі атауы ұмыт болып қалған. Есесіне елге сіңген еңбегі үшін әйел бақыты деген құрметті атақ беріліп, ұзақ уақытқа сақталып қалды. Ал қазір барша ұйқысынан оянған көрермендерді таңғы жаттығу жасауға шақырамыз. Көбінесе спортзалға баруға уақытымыз табылмай жатады. Осыны ескере отырып, қайырлы таң бағдарламасы өздеріңізге мынадай жаттығулар тізбегін ұсынады. Жалпы айтқанда үйдегі фитнес десек болады. Бірге шынығайық. Қайырлы таң көрермендер, сіздермен бүгін жаттығу жасайтын Ardens B студиясы. Lost forever. Oh, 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 oh. Ain't nobody loves me better. Makes me happy. Makes me feel this way. Ain't nobody.
arms around me. Then you put your charms around me. We stare into each other's eyes, and what we see is no surprise. Got a feeling lost in treasure. Сіздермен бірге болған Ardens Би студиясы, сау болыңыздар. Салт дәстүрлеріміздің бір қатары халық арасында кеңінен қолданылып жүрген болса, ал кейбіреуі мүлде ұмыт қалып бара жатыр деп айтсақ та болады. Мысалы, жастар арасында да осы салт дәстүрлерімізді біле бермейтіндері өте көп. Ата-бабаларымыздан мұра болып қалған салт дәстүрлеріміз игі мақсаттар үшін қолданылған. Сол себепті оларды біле жүру өмірде іске асыру артық етпес. Қыз ұзатып, күйеу келтірген қазақтың салты қашанда өзімен бірге сақталып келеді. Күйеу келтіргендігі жөн жоралғысы тағы бар. Бұрындары алыстан көрінген күйеу жігітті басындағы бөрігінен таныған екен. Орын келген күйеуден қыз жеңгелері кәдесін алып үйге енгізген. Келген қонаққа арнайы мал сойылады. Бата қайырылып, төс салынған табақ күйеуге тартылады. Тоғыз басын түйе және де қалмал тағы бар сенеше. Қыз бергеннің назы бар дейді. Бүгін не алып келсеңіздер де жарасады. Кәдесін алған жеңгелер түйілген орамалды ашып, сый-сияпаттарын алады. Күйеу жігіт сол елдің аруына сүйеу боламын деген дәлелдеу мақсатында төсті мүжіп тауысқанша жеген. Сері жолдастары ән айтып, жеңгелердің көңілін көтерген. Басында қара таудың жусанды елімді сол жусан мен бусан деймін ай. Кешегі өтіп кеткен 25-тің ол. Соңынан жүйрік мініп қусан деймін ай. Қиылып қасың төгіліп шашың, басыңнан бақ дәулетің ой арылмасын ай. Қиылып қасың төгіліп шашың, басыңнан бақ дәулетің ой арылмасын ай. Қыздың қалынмалы сәукелесіне қарап бағаланған. Жігіт жолдастары қыз сәукелесіне байғазы бергенде, кәдесінің құнын артығынан беріп, жомарттық көрсеткен. Күйеу қалыңдығының жанына барып, қолын ұстау үшін рұқсат алған. Сол кезде жеңгелер ата жолымен қол ұстатар дәстүрін жасаған. Екі жастың мақты болу үшін жақсы тілектер айтылып, ізгі жоралғы жасаған. Қазақ осындай әдебімен дәстүрін құрыптаған, шаңырақ көтеріп, ұрпақ өрбіткен. Әлемде біз білмейтін қызықтар жетіп артылады. Тарихи деректердің түбін қазып қарасаңыз, неше түрлі қызықтарға кезігесіз. Ендеше эфирде сіз білесіз бе айдары? Түйелер екі апта бойы сусыз өмір сүре алады екен. Ал жирафтар болса, шөлге шыдайтын жануар. Түйеден де гөрі ұзақ жүре алады екен. Ал сусыз ең ұзақ өмір сүре алатын ол егеу құйрықтар екен. Қалталы егеу құйрықтар мүлде су ішпейді, судың оған қажеті шамалы. Олар суды күнделікті жейтін тамағынан алады екен. Ал ешкі сүті сиыр сүтіне қарағанда 5 есе майлылығы аз сүт екен. Сиыр сүті 1 сағатта қорытылса, ешкі сүті 20 минутта қорытылады екен. Ал енді ең ірі жолбарыс туралы айтатын болса, ол Уссури жолбарысы деп аталады. Бойының биіктігі 115 сантиметр, денесінің максималды ұзындығы 3 метрден аса, салмағы 280 килограмм. Ал ең ірі аллигатор қолтырауыны Флоридада ауланған екен. Оның ұзындығы 4 метр 35 сантиметр, ал салмағы болса 297 килограмм. Ал сіз біле білсеңіз, тасбақаның өмір сүру ұзақтығы адаммен бірдей екен. Олардың кейбірі 100 жылға дейін де өмір сүреді екен. Ал құрғақшылықта өмір сүретін ең жылдам жәндіктер, олар кәдімгі тарақандар екен. Олар сағатына 6,5 шақырым жүріп өтеді екен. Ал енді құмырсқаларға келетін болсақ, құмырсқа жәндіктерінде күзетшілікті аналық құмырсқалар атқарады екен. Ал еркек құмырсқаларының қызметі шағылысу ғана.
пингвиндер жүзе алғанымен ұша алмайтын ерекше санаттағы құстарға жатады және олар тік жүре алатын ерекше қасиетке ие. Пингвиндер өмірінің көп бөлігін суда және қалған бөлігін жер бетінде өткізеді. Сондай-ақ олар Антарктидада және басқа да суық аймақтарда тіршілік ететінін біздер білеміз. Ал тіпті олардың кейбір түрлері тропикалық ендікте де мекен ете алады екен. Және негізінен пингвиндер теңізде өмір сүру үшін жаралған. Олардың 75% теңізде өмір сүріп, ал қалған пайызын олар жер бетінде жұмыртқа басып, ұрпақтарының өмірге келуін күтеді екен. Пингвин ұша алмайтын, бірақ суда өте жақсы жүзетін құс. Өзге құстар секілді ауада қалықтап ұшпаса да, сүңгу жөнінен шебер жүзуші, алып толқындарға төтеп бере алатындай қуат пен шеберлікке ие. Құрлықта жүргенде тікесінен тік тұрып, жайлап қозғалады. Аяқтары қысқа, әрі тұлғасының артқы жағында орналасқандықтан денесін тік ұстайды. Қауіп төнсе жер бауырлап жылжып, аяғымен және қанатының жәрдемімен жартасқа немесе мұзға тырмысып шыға алады. Олар балықтармен, шаян тәрізділермен қоректенеді. Бір пингвиннің өмір сүру жасы 30-35 жыл. Олардың алдыңғы аяқтары ескекке айналған. Ескек аяқтарының көмегімен суда жақсы жүзеді, әрі жақсы сүңгиді. Басқа құстардан тағы бір ерекшелігі, олар тек қанатымен ғана жүзеді, ал аяқтары болса, олар үшін рөлдің қызметін атқарады. Пингвиндер оңтүстік жарты шарда ғана таралған, әсіресе Антарктида жағалауында көптеп кездеседі. Солтүстік жарты шарда пингвиндер жоқ. Сонымен қатар көптеген елдердегі хайуанат бақшаларында да пингвиндер болмайды. Себебі олар теңіз жағалауында ғана топтасып тіршілік етеді. Ұяларын жерге салады. Кейбір түрлері ұяларын тастарды жинастырып, үйір жасайды. Енді біреулері жерді шұңқырлап ұя салса, екінші бір түрлері жерден терең із қазады. Олар ұялардың түбінде шөп төсейді. Көбіне бір кейде екі жұмыртқа туады. Олар -50 градус ыста суықта тоңбайды, себебі терлері үш қабаттан тұрады. Алғашқы қабат қабыршақ, тәрізді қауырсынмен қап. Расында кейде алтынды ажырата алмайтын адамдар жиі ұшырасып жатады. Осы орайда біздер өзіңізге сапалы алтынды қалай таңдау керектігі жөнінде кеңестер ұсынатын боламыз. Алтын ежелгі дәуірден ақ жоғары бағаланған. Бүгінгі таңда қоспасыз таза алтын бұйымдарын кездестіре қоюыңыз екіталай. Бұл металдың қаншалықты бағалы екенін анықтау аса қиындық тудырмайды. Осы саладағы мамандардың айтуынша, оны білудің көп деген тәсілдері бар. Әдетте алтынның өзінің сынамасы болады. Бізде солардың 585-750 сынды сынама жүреді. Әр жасайтын шебер немесе зауыттың өзінің қолтаңбасы болады. Егер бәрі дұрыс орындалған, дұрыс есептеліп, өзінің қанша пайыз алтын, қаншасы қоспасы қосылғаны есептелген болса, бұл алтынды сапалы алтын деп айтамыз. Қай елдің алтыны болса да, табиғи метал болған соң, ол дұрыс есептеліп жасалса, үлкен сұраныста болады. Зергерлік бұйымдар асыл металдардың қоспасынан жасалады. Табиғи таза алтын өте жұмсақ, әрі жеңіл болып келеді. Сондықтан да сараптама орталығында алдымен металдар қоспасының өлшемі анықталады. Негізінен зергерлік дүкендерден алтынның сапасы туралы толық ақпарат алуға болады. Онда оның өндірілген жері мен сапасын біле аласыздар. Жылтырағанның бәрі алтын емес деген сөздің жаны бар. Қолыңыздағы зергерлік бұйымның белгісі анық әрі түзу қойылмаса, оны алтынның көшірмесі дей беріңіз. Сондықтан да алтын алар кезде мейлінше абай болыңыз. ТДК 42 арнасындағы қайырлы таң бағдарламасын күн сайын тағатсыздана күтетін көрермендер, осымен уақытымыз өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін күн сәтті сәрсенбі, қаңтар айының 3-ші жұлдызы. Ұйқыларыңыздан аман есен тұрып, қайырлы таң бағдарламасында жүздескенше ТДК 42 арнасы қосулы болсын. Тоқты, бүгін арманыңыз орындалады. Жұлдыздар сізден тек оптимизм мен табандылықты талап етеді. Майда шүйде дүниелерге де назар аударыңыз. Өте сақ болыңыз. Торпақ. Бұл күн нағыз романтикалық оқиғалар жүзеге асатын уақыт. Жұмыс пен оқуды шетке сырып, бар уақытыңызды сүйіктіңізге арнайсыз. Алайда сезімге қатты берілудің қажеті жоқ. Егіздер. Бүгін жұлдыздар достарыңызбен кездесетініңізге уәде береді. Жұмыс, оқу екінші орынға қысып, бар назарыңыз жеке өміріңізде болады. Алайда бұл жұмыс оқу істеу қабілетіңізді төмендетеді. Шаян. Бүгін көп нәрсеге қол жеткізесіз. Іскерлік кездесулерге ойланбастан баруыңызға болады. Берген уәделеріңізді де толықтай орындайсыз. Жоспарыңыз жүзеге асады. Арыстан. Болашағыңыз үшін маңызы зор шешім қабылдауыңызға тура келеді. Сізге жауапкершілікті талап ететін жалақысы көп ұсыныс түседі. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Сүйгеніңізден сыйлық аласыз.
Бейкеш, беделді адамдардың назарына ілігесіз. Айналаңыздағылардың көзайымына айналасыз. Мақсатыңызға жетуге достарыңыз көмектеседі. Сүйіктіңізбен романтикалық кеш өткізесіз. Таразы, сезімталдығыңыз төмендейді. Достарыңызбен жанжалдасуыңыз да ғажап емес. Айналаңыздағылар тақырға отырғызып кетуі мүмкін болғандықтан, ақша мәселесіне сақ болыңыз. Сары шаян, қара жұмыс пен ой еңбегіне дайын болыңыз. Сіздің алдыңызда екі таңдау бар. Уақыттың көп бөлігін отбасыңызға, сүйіктіңізге арнап, оларға көңіл бөлу, немесе қосымша табыс көзін табу. Мерген, аталған белгі иелерінің жолы болады. Үлкендердің берген тапсырмасын мінсіз орындап, достарыңызға көмектесесіз. Көптен бері ойға алғаныңызды жүзеге асырасыз. Тау ешкі, жұлдыздар күннің өте жақсы өтетіндігін айтады. Үй шаруасына көңіл бөлгеніңіз дұрыс. Әйтпесе демалыс күндері жағдайыңыз қиындайды. Қаржы мәселесінде қиындықтар туындайтындықтан көп ақша жұмсамауға тырысыңыз. Суғиғыш, жеке өміріңізде тұрақтылық орнайды. Жаңа адаммен танысып, туысқандарыңызбен қарым-қатынасыңыз жақсарады. Кей достарыңызбен сыйыңыз жараспай ренжісесіз. Балықтар, өмірде қиындық пен қуаныш алмасып келеді. Тек бақыттың құшағында жүру мүмкін емес. Алайда қиындықты күле отырып қабылдауға қауқарыңыз жетеді. Қош келдіңіз, Тамара ханым. Сәлематсыз ба? Қалай жеттіңіз? Өте жақсы. Қонақтардың барлығы келді. Бірақ көңілсіз. Қазір көрейік. Қазақ болып жаралғаны сен.